Қызылжар ауданы Чапаева елді мекенде жаңа заманауи сүт фирмасы іске қосылды. Фирма жылына 3,6 мың тонна сүт өндірмек. Жалпы облыста алдағы бірер жылда сүт фирмаларын 21-ге жеткізу жоспарланған. Нәтижесінде жылына 51 мың тонна сүт өндірілетін болады. Ауылдың 500 тұрғыны жұмыспен қамтылады. Жаңа нысанның жұмысын облыс әкімі Құмар Ақсақалов барып көрді. Қызылжар сүт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 5 жыл бұрын ғана ашылған. Негізінен егіншілікпен айналысады. Дәнді және майлы дақылдарды себеді. Биыл шаруашылық басшысы Медет Төлегенов мал шаруашылығын да қолға алды. Ол үшін 3 миллиард теңге инвестиция құйып сүт фермасын салды. Направление животноводства выбрали именно молочное направление. Мал шаруашылығымен айналса бастадық. Сүтті сиырлардың басын көбейтпекпіз. Мемлекеттің қолдауы жақсы. Бұл бизнестің қиындығы көп. Сондықтан жеңілдетілген несие субсидия берілгені жақсы. Жаңа нысанның ашылуымен ауылдың 35 тұрғыны жұмысқа орналасты. Орташа жалақылары 120-150 мың теңге. Кешен 720 бас қара малға шақталған. Әзірге Германиядан 200 симментал тұқымды сиыр жеткізілді. Жылына 4 мың тонна сүт өндіруді жоспарлаған. Медицина норма бойынша бір адамға 340 литр сүт қажет екен. Бір жылда. Бұл ферма 3600 тонна сүт өндіреді жылына. Сондықтан мінекей бір ғана ферма 10 мың адамды сүтпен қамтамасыз ететін мүмкіндігі бар. Заманауи технологиялар экономиканың барлық саласына енгізіліп жатыр. Процестерді автоматтандыру нәтижесінде сүт фермасының өнімділігі 50%-ке артады. Әр сиырдың өз датчигі бар. Операторлар малдың жағдайын өнімділігін осы құрылғы арқылы қадағалап отырады. Кстати, первая цифровая ферма. 2004 жылы солтүстік Қазақстанда елімізде алғашқы болып сандық технологиялы ферма ашылды. Қазір автоматтандырылған фермаларды көптеп ашып келеміз. Өнімділігі жақсы. Облыста сүтті бағыттағы фермалармен қатар етті өндіретін шаруашылықтар да назарда. Биыл 13 мың қара малға шақталған 2 бордақылау алаңының құрылысы басталды. Әзірге 600 бас жеткізілді. Әсел Оразбаева, Илья Кудряков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.